Ебой, жаурап кеттім бар ғой. Немене, бәле? Да ну, қар жауып жатыр ма, не? Жаңа жыл ма, не? А, ё-моё, қар жауып кетті ғой. Пеш жасау керек дейші. Мақұл. Жаңа жыл, жаңа жыл деп отырсаң, иә. Так, сағат 9 бір бәл. Ошо, мынау немене, бәле? А, не мынау? Так, көрші үйіміз қатты кетіпті ғой че-то. А, үй нормально, бірақ сыртын айырып жіберіпті да бұл, братан. Мынау негізі крышада тұрмай ма, иә? Қуайын депті көрші. Че там, Хэллоуин келді ма, не? Мынау подарок ма, немене? Ешкім еш бәле емес қой мыналар. А, жаңа жыл деп жатсам, мыналар Хэллоуин тойлап жатқан ше бұлар. Е, мыналардың бастары қақпай қалған ба? Мына ұрсам, мен айырып тастамай ма? Хей, сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Норда. Короче, Хэллоуин болып жатыр екен, біздің ауылымызда Хэллоуин басталып кеткен ғой, короче. И мен Хэллоуин екенін білмей және қар жауып кеткенін білмей, мына футболкамен жүрмін ғой мен. Как обычно, футболкамен ұрып кеткенмін ғой мен ше. Мыналар еще шошқа асырайды. Че за бардак мыналардікі, ей? А, че за мынау, ей? Франчоза болып отыр ғой мыналар, ей. Хэллоуин тойлап жатыр мынау. Мынау жаңа жылға көшіп кеткен мынау вообще. Түреу мал. Так, мынау да ұйықтап жатыр ма? Тұр екен ау. Байқауымыз бойынша, қар жауып, короче, мынандай. Ой, мынау, мынау, мынау енді, мынау енді жеги мынау. Ё, мынау басты кетірді мынау ше. Е, ұйықтап жатыр едім, жаурап жатырмын ғой. Е, мына пеш ысытпайды үйді ше, бұны бұзайық. Бүгін біз пеш соғайық. Так, мыналарды алып тастайық. Бәрекелді, бәрекелді, бәрекелді. Мынаны да бұзып тастайық, өртеніп кетеді бұлар. И мына жерден біз бөлек бір бөлме істейміз, как говорится. И мына жерге мынандай бір ағаш болса бір, хоп, хоп. Так, енді мына жерге біз пешка соғатын боламыз қазір. Қалған осы жерлерге жинап қоя салайық. Осылай ағаштарымызды жинап қоямыз. И біз пешка соғуды бастаймыз, ағайын. Так, былай ма сонда? Так, біз енді бұны қоршайық. Все нормально, биылдыққа осымен өтіп шығармыз. И осылайынан тұра берсін. Біз, короче, енді, ойбу, мына жақтарды тесіп тастаппыз ғой біз. Таңдатып кеткен ғой, ё-моё, бір пешпен арпалысып жүрген кезде. Так, енді мен мына үйім ұнамай тұр ше. Келесі видеода, может, видео, ой, үйімді дәуитіп, кішкене үлкейтіп, нән қылып, үлкен қылып шығарармын. Пока что осылай тұра берсін. Енді барлығы Хэллоуин деп жатыр екен. Енді Хэллоуинға байланысты біз де бір подарок жасап, мына елімізді бір қуантып жіберейік. Сондықтан Хэллоуинге арналған біздерде билет бар. Сол билеттерді таратып берейік, олар Хэллоуинді тойласын деп қоясың ғой жаңа жерде. В общем, бізде билеттер бар екен, соларды жайлап мыналарға бүйтіп. О, көрші, қалай жағдай? В общем, Хэллоуинге қапты ғой енді, айтпайсың ба маған? Е, мен саған бар ғой, хэллоуинский билет берейін. Короче, мынау билет саған. В общем, неде болады, ей? Спорт залда болады мектепте, короче, келесің ғой. Так, енді тағы да бір житель табайық. Так, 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 так. О, қалай жағдай, е, жительница? Короче, саған менде билет бар. Короче, қара, мынандай билет бар, саған берейін. Сен осымен, короче, мектептегі спорт зал бар ғой, соған келсей, мұрныңды ұрайын. Сол жаққа кел, осыны көресің, хэллоуинский бір бәле. Алсай, алсай, ал, ал, ал. Ұялма, е. Че там, саған да бар, уайымдама, бауырым. Сен енді шетелде тұрсаң да. Так, өйстіп, өйстіп елімізді қуантып жіберейік. Барлығы бір Хэллоуинді бір Тойласын дегендей, бірақ өзім бармаймын, мен ұйықтаймын. Сөйтіп ұйқым келіп тұр менің. Е, братан, ей, сен не ма, Хэллоуин пеллоуин деген тойлайтын ба едің? Мә, билет, тойласаң да, тойламасаң да. Е, білімдісің ғой енді, алып кет енді ананы. Кешір, братан, есігін таппай қалған соң. Так, короче, бітті ма, не? Все, біз адамдарды қуантып болдық деп ойлаймын. Бірақ енді қуанып жатқан адам көрмедім негізі. Бірақ енді қолымыздан келгенше барлығын жасадық. В общем, достар, негізі Хэллоуинді өмірде тойламаймын, но ойында бір кішкене бір атмосфера, бір білмеймін, бір болады деп ойласам, никак болмады. Өзіміздің мейрамдар келсін ертең, ей, алты бақан құрып, ей, зор қылып өткіземіз. Жеги, қымыз ішіп, түнімен жан қымыздан ұрмаймыз ба? В общем, давайте, видео қызықты өтті деп ойлаймын, но өзіме ұнамады. В общем, лайк басып, тіркеліп қоя салыңдар, если че. Келесі видеода кездескенше, давайте.